қарай кетіп қалайық. Айшуақ қоймаса болды, үйде жүр ол. Так, есікті құлыптап қояйын. Хей, бәріңіз сәлем достар, сізбен бірге мен Дейлин. Қалайсыңдар достар? Короче, достар, мен өзімнің осы бір 5 па 6 ай бұрын түсірген пранкымды қайтадан түсірмекпін. Яғни Айшуақты бүгін күні бойы игнор ететін боламын достар. Оны Айшуақ уже ұмытып кеткенде болу керек. Себебі мен оны 5-6 ай бұрын оған сөйтіп пранк істеген болатын. Ол уже есінде жоқ та шығар ондай пранк істегенім оған. Бүгін мен достар Айшуақты короче игнор етіп пранк істеймін. Типа бір бүгін мереке деймін ба, соған деген ұмытып кеткендей қылғызамын да, и соған жынданып типа игнор етіп жүремін, вообще сөздеріне жауап бермей. Басында достар типа сөйлесем, потом жауап бермей кетемін. Так, мен пока Айшуақты іздейінші, қай жақта жүр мынау? Бөлмесінде ме екен? Так, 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 так. Мынау бөлмесінде жоқ қой мынау. Так, түсінбедім мынау. Менде чё-то мынау дауыстап жібердім. Вообще, тамағын жеші, обедін, посуданы жуып тастасын. Обедін жей болғанда. Күтсем мен тірлігін бітіріп алайын да. Суық болады. Мындай кел. Болыпты ғой. Қандай тамақ? Мына, мына екі сосиск соның өзің ал. Біздің үйде обой жабыстыратын ба? Краска ол әдейілеп краска кіріп тастадық қой, обой жабыстырмас үшін қуады екенсің ғой. Не тұрсың? Айтпайсың ғой, ә? Ақыры өтірік сөйлемей тұрсың ғой. Айтсаң не болды, қандай күн бүгін? Әдейіге өтірік сөйлемей тұрсың ғой, ә? Давай онда. Бір адам уақытын құртып, мына жақта деймін, ана жақта машинам жөндеп жатсам, қандай күн екен, деп. Құры. Достарым бүгін қандай күн екенін де білмейді. Көреміз ғой. Қалай ұмытып кетуге болады бұндайды? Ей, не деп жатсың, не? Не айтып жатсың? Қандай күн бе? Ұмытып кетуге болады дейтіндей. Қақтасың. Шын ма, не күн бүгін? Молодец, туалет істеп отыр екенсің, енді не міндет шын болсын, а? Өзің де түсесің ғой. А, туалет істейтін күн ба бүгін? А, все, туалет істейтін күн екен ғой, ұмытып кетіп тұрмын. Ойнай берме, айтшы тез тез, ей. Бош. Ершат. Ойнамашы, ей, Ершат. Айтса, айтасың ба, айта айтасың ба, неғып шақырдың мені айтпайтын? Ақыры өйстіп жылап тұратын болсаң. Посуда жумаған олай өйстіп жүрсің бе, қуасың ба? Кет чор. Достар, так, білдіртпеу керек, білдіртпеу керек. Так, өзі-ақ келеді, интересоваться не күн екенін. Стопудово келеді бұл бар ол. Әлі не күн екенін білу үшін. Жауап бермеймін мен оған, көреміз. Мен оны көрмеймін, ол да мені көрмейді, көрмесең көрме. Так, достар, давайте мынаны типа әлі туалет істеп жатырмын деп алайық. Айтшы тез тез. Бош. На, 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 на. На, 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 бош, айтшы. Шынына термеші, Ершат, мә, уақыт ұстап отыр, ана жақта деген мен тірлігін басынан ашып жатыр, продуктыға бару керек, сен болсаң тұрсың мына жақта, Да, базар. да, да, да. Так. Бош, әлгі видео түсіру керек. Оны бермеші. Бумага қойып қояйық. Ершат, оны берме болды. Так, все. Есігін қойып. Ой, бля, кетші. Ай, бала баламай, әлі өзің келесің, білмегенше. Так, достар, пока Айшуақты аңдайыншы барып. Или қасында жүрейін де, жауап бермей жүрейінші. Әйтпесе өзі келмейтін сияқты мынау уже. Жылап. Айнасы бар еді, айнаға бір қарап қояйыншы. Көрініп тұр. Кнопкаларым енді шын өмірде келсең Осы, сөйлей айтшы, магазинде машина май бар ма? Кнопкаларым қашан келесің деп шын өмірде. Подписчиктер күтіп қалды ғой бір. Так. Ершат, бош тез, ойнай берме. Айтшы, магазинде машина май бар. Май бар ма магазин машинаның? Тупой кетші бар. Бір адам ұқсап сұрап тұрсақ, магазин май бар ма деп сен магазиннен Құртасыңдар адам. Гелигіңмен кетті ме сенің? Роллс Ройс бұзылып тұр что-то. Так, достар, менде геликтің қазір кілті қайда? Кілтінен зат қылып тастайыншы, кілттеп тастайыншы. Так, мына кнопканы басайын, все. Все, достар, андай болады ғой. Кнопкамен типа кілттейсің, бітті, ашасың дегендей. О. Так, достар, мынау қай жаққа кетті? Анау келетін ой бар ма өзі? Мен күтіп отырмын. Өу, алло, машинаның ішінде қамалып қалдым, ашшы есікті. Жынды ма? Достар, оның ішінде қамалып қалған қарашы. Ай, все. Так, достар, давайте қасында. Май бар ма, май бар ма? Алдың да не қылдың ана майын де? Шошытқан адам де. Қайтыс болып кеткен. Қуасың ба? Саған біреу келіп, қақ, сені ешкім көрмейді, еще сен Дейлин қайтыс болып кеткен дейсің. Е, ладно, пранк қой, не болды, хотя бы Роллс Ройсың жөндеп бердім. Рахмет.